дорогой, какой сюрприз, да? Ты чего такой грустный? Вай-вай-вай, почему грустный? Выселяют нас. Как выселяют? Почему выселяют? Бұл Алматыдағы Зазеркалье балалар театрының әртістері. Осыдан бірнеше күн бұрын оңтүстік Астананың ең көне мәдени ошағы өз сахнасымен ғимаратынан айырылды. Енді әртістер жаңа қойылымның дайындығын жертөледе жасап жүр. Сонымен қатар олармен бірге неміс драма театры да далада қалды. Тілшіміз Қуаныш Ғабдуллин толықтырады. Так, вот. Сижу за решеткой в темнице сырой. Кормленный в неволе актер молодой. Балалар театрының әртістері сахнаға қажетті қуыршақтарымен костюмдерін және декорацияға қажетті дүниелерін жинастырып жатыр. Бүлдіршіндердің сүйіп көретін кішкентай кейіпкерлері енді жертөлеге көшірілмек. Өкініштісі сол, бұл қараңғы қапасқа көрермендер келе алмайтын болды. Енді жүрек ауырады, жүрек жылайды, нан бәрін көріп, сындырып атқанын. Бұл да біздің бір шаңырағымыз ғой. Қазір біреулер келіп, сіздің шаңырағыңызды сындырып атса, қопарып атса, әр жақтан. Әрине, жаспен ғана қарайсыңның бәріне қазір. Тағы бір өнер ұжымына бірнеше күн бұрын осылайша жылы орын суытуға тура келді. Неміс драма театры мына Ару атты мәдениет үйіндегі 200 орындық залды бірнеше жыл жалға алып келген. Енді олар сахнаға арналған декорациялары мүлде далада сақтауға мәжбүр. По всему городу. Біздің ғимарат іздеп сандалмаған жеріміз жоқ. Бізге ескі кинотеатр немесе мәдениет үйі болса да жарар еді. Өкінішке орай ол ғимараттардың көбі жеке меншікке өтіп кеткен. Бүгін қуыршақ театрының әртістері сахналарымен қоштасуға келді. Өкініштісі сол, олар осы жерде табандай 20 жыл еңбек етіп, мыңдаған балғынға қуаныш сыйлаған. Ал соңғы қойылым өткен аптаның жексенбісінде болған екен. Мекеменің қожайындары ғимарат апатты жағдайда тұрғандықтан адам өміріне қауіп төндірді дейді. Сондықтан жалғалушылармен келісімшарт түзіпті. Біз ғимаратқа күрделі жөндеу жүргіземіз. 57 жылы салынған нысанның ортаңғы тіреуші майысып кеткен, сондықтан оның төбесі құлап кетуі әбден мүмкін. Ал ондай жауапкершілікті мойнымызға алғымыз келмейді. Дегенмен әртістер ғимараттың басшылары оны коммерциялық мақсатқа жалға беруге дайындалып жатыр деп отыр. Қаланың қақ ортасында орналасқандықтан болашақта пайдалану мақсатын өзгерту қарастырылып жатыр дегенді айтады. Осылай тауша алған әртістер әкімшіліктен көмек сұрапты. Ал олар Алматы қуыршақ театрынан 50 орынға арналған аядай зал ұсыныпты. Қоныш Ғабдуллин, Айнаш Өндіріс, Алмас Нұрдос, Шухрат Акчурин, Алматыдан.